Расымын жүргізетін ауыр атлетикадан Қарағанды облысының федерациясының президенті Радченко Святослав Тимурович. Сонымен ауыр атлетикадан 2009 жылы туылған ұлдар мен қыздар арасында Қазақстан Республикасының чемпионатында үздік өнер көрсетіп жүлделі үшінші орынға ие болған Кундукова Ясмин Абай облысы. Жүлделі осы салмақ дәрежеде жүлделі екінші орынға ие болған Мурашкина Виктория Қостанай облысы. Ауыр атлетикадан 2009 жылы және одан кіші ұлдар мен қыздар арасында Қазақстан Республикасының чемпионатында үздік нәтижеге қол жеткізген Петехина Анастасия Жетісу облысы. Бауыржан Момышұлы атындағы бірінші республикалық турнирінің 55 келі салмақ дәрежесінде үшінші орынға ие болған Кундукова Ясмин Абай облысы. Елу бес келі салмақ дәрежесінде үздік нәтижеге қол жеткізіп екінші орынға ие болған Мурашкина Виктория Қостанай облысы. Бауыржан Момышұлы атындағы бірінші республикалық турнирде 55 келі салмақ дәрежесінде топ жарған Жетісу облысынан келген Петехина Анастасия қол соғып қошемет көрсетейін. Біз жарыс жүлдегерлері мен жеңімпазды шын жүректен құттықтай отырып болашақтағы жарыстарда сәттілік тілеймін. Естелікке сурет